Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар, студияда мен Аяулым Күлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнырқызы. Қазір көретіндеріңіз. Қарағанды облысындағы Костенко шахтасында қаза тапқан 46 кеншінің өліміне қатысты істе 10 адам күдікті деп танылды. Атышулы іске нүкте қашан қойылады? Маңғыстауда итбалықтардың қырылуын балықшылардың мойнына байламақ. Су жануарларының өлекселеріне жүргізілген зерттеу нәтижесі қашан белгілі болады? Жамбыл облысында ешқандай рұқсат құжатынсыз жұмыс істеген 24 қоқыс полигоны анықталды. Жергілікті әкімдік заңды белшеден басқандарға неге көз жұма қараған? Осы және өзге де ақпаратты толығырақ тарқатсақ. Жамбыл облысы Мойынқұм ауданында 12 жастағы қызды 6 жыл бойы зорлап келген ағайындылардың екіншісі ұсталды. Облыстық полиция департаментінің мәлімдеуінше аса ауыр қылмыс жасады деп күдіктелінген ер адам Шу ауданынан 60 шақырым жердегі шаруа қожалығынан табылыпты. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Естеріңізде болса, жан түршігерлік жағдай туралы қазан айының ортасында еліміздің бала құқықтары жөніндегі уәкілі Динара Зәкиева айтқан. Кейін жедел іздестіру шараларының нәтижесінде айуандық әрекетін жылдар бойы жасап келген ағайындылардың біреуі ізін суытпай ұсталған болатын. Ал екінші күдіктіге іздеу жарияланып еді. Костенко шахтасында қаза тапқан 46 кеншінің өліміне қатысты тергеу жалғасып жатыр. Қылмыстық іс бойынша 10 адам күдікті деп танылды. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары мәлімдеді. Еске салайық, былтыр қазан айында Костенко шахтасында метан газы жарылып, қызыл жалын 6 шақырым жерге жайылып, 4 учаскені шарпыған еді. Сол түні жер астында жүрген 252 кеншінің 46-сы көз жұмды. Одан бері бір жыл өтсе де алапат апатқан нақты кімдердің кінәлі екені белгісіз, өйткені тергеу толық аяқталмаған. Шынтуайтына келгенде бұл біз үшін үлкен орын толмас оқиға. 46 кеншінің жаны қиылды. Қазір 10 адам тергеліп жатыр. ArcelorMittal компаниясында қатысты істер бар. Әйтсе де оның қай деңгейде екенін айта алмаймын. Жамбыл облысында ешқандай құжаты не экологиялық рұқсаты жоқ 24 қоқыс полигон анықталды. Олар жергілікті билікке ескертпестен жай барақат жұмыс істеген. Ал аймақтағы өзге 100 полигон жыл сайынғы қалдық есебін мүлде тапсырмапты. Оған әкімдіктің де сұрау салмағаны белгілі болды. Табиғатты қорғау прокуратурасы жұмысына салғырт қарағандарды жауапқа тартып, 300 мың теңгеден аса айыппұл салды. Жалпы аймақта 163 қоқыс тастайтын орын бар екен. Бірақ барлығында қалдықты сұрыптап, көлемін есепке алуы талапқа сай емес. Қоқысты өртеп, экологиялық талапты бұзатындар да аз емес. Қазіргі таңда 9 тұлға жауаптылыққа тартылды. Оның ішінде аудан әкімінің орынбасарлары мен ауылдық округ әкімдері бар. Экология департаментінің басшылары тәртіп жауапқа тартылды. Жасыл Тараздың қызметкерлері мен арнайы полигонда тәркіленген электрондық темекілерді сол жерде жойып өртеген. Уақыты бойынша қазіргі таңда сол кездерде әкімшілік жауапқа тартылды. Ірі өндіріс орындарының экономикалық тұрғыда тиімділігі жоғары болғанымен экологиялық жағынан қоршаған ортаға тигізер зияны аз емес. Ал оны бақылау осыған дейін едәуір қиындық тудырып келген еді. Енді мұндай кәсіпорындарда автоматты мониторингтік жүйе іске қосылды. Мәселен, Қызылорда облысындағы күкірт қышқылы зауыты жаңа құрылғыны қолданысқа енгізген. Күкірт қышқылы зауытынан ауаға тарайтын зиянды заттардың мөлшері осыған дейін 90-ына бір рет жүргізіліп отырған. Ал қазір оның мөлшері автоматты мониторингтік жүйенің көмегімен үздіксіз тәулік бойы бақыланады. Бұл жүйе бізде орнатылмай тұрған уақытта мердігер ұйымдармен өндірістік бақылау жұмыстарын жүргізетінбіз. Ол жаңағыдай 90-ына бір рет. Қазан айының 4-ті күні біз орталық жүйеге және Қызылорда облысы департамент экологиясына біздің ауаға шығатын ластағыш заттардың барлығын үздіксіз режимде біз қазіргі таңда беріп отырмыз. Ластағыш заттар серная кислота, диоксид серы, азот оксид, углерод оксид и диоксид азота. Осы бес компонентті үздіксіз беріп отыр.
Зауытта бұл жүйені қолданысқа енгізуге бір жылдай уақыт кеткен, шағын ғана қорапшаға қойылған арнай құрылғыға кезгелген адамның қолы жете вермейді. Жауапты мамандарға ғана міндеттелген, ал үлкен құбырға орнатылған датчиктердің көмегімен ауаны ластайтын компоненттердің мөлшері деректер базасына әр 20 минут сайын түсіп отырады. Әрі бұл қоршаған орта мен табиғи ресурстардың жай-күйі туралы ұлттық деректер базасына тікелей жолданады. Мониторингтің автоматтандырылған жүйесі өндіріс және өнеркәсіптік объектілердегі процестерді, оның ішінде қоршаған ортаға зиянды ластаушы заттардың шығарындыларын бақылауды автоматтандыруға арналған кешенді технологиялық шешім. Бұл жүйе өнеркәсіптік нысандардың жұмысын нақты уақыт режимінде бақылауға, деректерді үздіксіз жинауға, талдауға және сәйкес шаралар қабылдауға мүмкіндік береді. Мамандардың сөзінше электр жарығы сөніп, немесе интернет желісінде кедергі болған уақытта да деректер ақпараттық жүйеге тіркеле береді. Айта кетейік, өңірде бұл санаттағы үш кәсіпорын бар. Олардың барлығы автоматтандырылған жүйені толығымен орнатқан. Асқар Сәрсенұлы, Еркебұлан Батырбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы. Маңғыстауда қырылған итбалықтардың саны 300-ден де көп болуы мүмкін. Себебі Каспий теңізінің түпқараған ауданынан бөлек әлі де мониторинг жүргізілмеген аумақтар бар екен. Облыстық балық шаруашылығы және аквамәдениет қауымдастығының басшысы мамандардың жағалауды толық тексеріп бітпегенін айтады. Ал түпқарағандық балықшылар бұған дейін әлеуметтік желіге тараған бейне жазбаның шындыққа жанаспайтынын жеткізді. Сонда итбалықтардың жаппай қырылуына не себеп? Жасұлан Мұқан тақырыпты жалғастырады. Тухлый тюлень вышел из сетки, вот тухлая рыба. Бейнежазбаны балық инспекциясының өкілі ұялы телефонына түріп әлеуметтік желіге таратып жіберген. Бұл түпқарағанды балықшылардың ашуына тиген болса керек. Шаруа өкілдері жиын ұйымдастырып аталмыш инспекция маманы ғаламторға жүктеген видео үшін жауап берсін деген талап қойыпты. Себебі ит балықтан бөлек жағада суда мекендейтін құстар мен бекіре балығының да өлікселер жатыр дегенді алға тартты. Балықшылар теңіз ластанған деген болжамға келді. Балықшыларға жала жауып отқан сияқты. Күнделікті мына тең жағы өздеріңіз кетсеңдер көресің деп. Итбалық көбірек көріп жатып, оны зерттейтін жаңа ғылыми центр ма келіп қарасын, зерттесін өздері де қарап. Біз не результатын білейік. Бізге сол балықшыларға қауіп төніп тұр. Ауға түседі деп келесі жылдан бастап қиындап кететін сияқты балық аулау жөнінде. Сол айтарым, келсін министрлікке келе ма, зерттейтін ғылым келе ма, итбалықты танитын жаңа білетін зоологтар келе ме, келіп қарасын неден өлгенін. Итбалықтарды осы форттың тұрғындарынан көріп жатыр. Солардың зияны ауырынан түскен деп былай тексеріп қарағанда осы итбалықтардың үстінде бірде жарақат жоқ аудың. Себебі олар экологиядан өлген сияқты, беттерінде бір майдың үстерінде жаралардың іздері бар. Балықшылар құқығын қорғап жүрген аквамәдениет қауымдастығының басшысы Данияр Әкімжанов. Бар кінәні балыға олап, напақасын әрең тауып жүрген азаматтардың мойнына арта салу қисынға келмейтін шешім дейді. Ол Маңғыстаудан арнайы зерттеу орталығын ашып, саланың мықты мамандарымен жұмыс жасау керектігін айтады. Бұл жазбаға мен де балықшы ретінде және қауымдастықтың басшысы ретінде келіспеймін. Себебі балық ау құралдарына түсіп өлетін болса, бұл 300 дана бірден өлмейді. Ол манағы пайызбен есептегенде 1-2 пайыз болуы мүмкін. Гидробиология және экология институтымен Каспий итбалығын зерттеу және оңалту орталығынан келген мамандардың айтуынша, бұл жолы жағаға буаз итбалықтың өліксілер шығып қалып жатыр. Сүт қоректілерден жарақатпен қандай да бір аурудың белгісі байқалмайды дейді олар. Ал шетелдік зерттеушілер теңіз жануарының қырылу себебін жақын арада болған Каспийдегі жер сілкінісімен байланыстырып отыр. Сол соққы су жануарын оңдырмады деп болжайды. Біздің болжамымыз бойынша итбалықтар газдың әсерінен қырылуы мүмкін. Каспий теңізінде суасты газының бар екені мәлім. Ол ауадан ауыр болғандықтан теңіздің бетіне шығады. Сондықтан итбалықтар жиналған газға тұншығып өлуі мүмкін деген болжамға келіп отырмыз. Өткен көктемде қырылған 187 итбалықтың зертхана қорытындысы жетеуінің балықшылардың құралы ауға түскенін, қалғаны инфекциялық ауруға шалдыққанын көрсетті. Ал қазіргі 300 итбалықтың сынама қорытындысы 3 айдан кейін ғана дайын болады екен. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрболатұлы, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысы.
Жыл басынан бері Алматыда мемлекеттік қызметкерлердің жұмыс көлігін заңсыз пайдаланғаны туралы 50-ден аса оқиға тіркелді. Бұл туралы қалалық әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысында белгілі болды. Басқосуға жиналғандар автокөліктерді жұмыстан тыс уақытта қолдануға қатысты нақты заңбұзушылықтарды талқыға салды. Кеңес өкілдерінің сөзінше мұндай әрекеттер қаржылық шығындар мен қызметтік тәртіптің бұзылуына алып келіп жатыр екен. Ал күн тәртібінде одан бөлек мемлекеттік органдардың жұмысына объективтілік пен адалдық қағидасын сақтауына кері әсерін тигізуі мүмкін жағдайлар да қаралды. По вопросам, допустим, конфликта интересов. Мүдделер қақтығысы мәселесі бойынша мемлекеттік органдарда ауқымды талдау жүргіздік. Жақын туыстардың бір жерде қызмет атқарғаны туралы фактілер анықталды. Мұндай жағдайларға заңнама тыйым салады. Сондықтан түсініспеушіліктермен туыстардың арасында жұмыста тығыз байланысты болдырмау және сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін азайту мақсатында ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Бұл жағдайларды болдырмау үшін тиісті мемлекеттік органдарға бұған дейін ұсыныстар жіберілген болатын. Әдеп жөндегі кеңестің мүшелері мемлекеттік қызмет істері агенттігі департаментімен бірлесе мемлекеттік қызметшілердің еңбек құқығын қорғау мәселесін ерекше бақылауда ұстап отыр. Бұған дейін өткен мониторинг қорытындысы бойынша 181 адамның құқығы қорғалыпты. Олар жұмыста белгіленген уақыттан көп болған. Сол себепті қызметкерлерге демалыс беріліп, өтемақы төленген. Атап өтейік, мемлекеттік қызметте жоғары кәсібилік пен адалдық қағидаларын қамтамасыз ету әдеп жөніндегі кеңестің негізгі мақсаты. Алматы қаласының білім басқармасына қарасты психологиялық қолдау орталығы жасөспірімдер арасындағы өлім жітімді азайтуға бағытталған бағдарламаны қолға алды. Алғашқы семинар Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде өтті. Аталмыш іс-шара қоғамда болып жатқан өз-өзіне қол жұмсау іс-әрекеттерінің алдын алуға және осы мәселелердің оң шешім табуға септеседі. Бұл бағдарлама қаламен шектелмейді, республика көлемінде жалғасады, деді семинарға қатысқандар. ЮНИСЕФтің зерттеулері бойынша біз суицид факторлардың осы өсуіне байланысты 20 мемлекеттің қатарына кіріп тұрмыз. Өкінішке орай. Және де бас прокуратураның мәліметі бойынша да былтырдың өзінде 3000-нан астам факторлар орын тапқан екен. Сол себептен басым осы фактор осы конференцияны ұйымдастыруға ықпал етті. Конференцияның мақсаты қазір осы жастар арасындағы және жасөспірімдер арасындағы өз-өзіне қол жұмсау, енді ғылыми түрде айтқанда суицидке бейім және суицидтік мінез құлқы бар балалардың, яғни себебін анықтап, осы бүкіл біздің Алматы қаласының жоғарғы оқу орындарының профессорларымен, ғалымдарымен бірігіп, осы қалалық деңгейде конференция өткізу, яғни тоқтамайды, бізде осы жалғасын табады әлі. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.